Кезекті президент жолдауынан халық не күтеді? Елдегі қымбатшылықтан бөлек, мемлекет басшысы саяси реформаларды іске асырып, бұқараға көрсетуі тиіс. Бұл туралы бүгін Конституция күніне арналған жиында адам құқықтары жөніндегі институт директоры Марат Бәшімов айтты. Сөзінше, заң тұрғысынан бекінген президент енді нақты іске көшеді. Елде бай мен кедей құқықтары тең қаралып, ата заңға деген халық сенімін қайтарып алуымыз керек. Осы қадамды қазір азаматтарымыз күтіп отыр. Ал жаңадан құрылатын конституциялық сот бұл бағытта Қасым Жомарт Кемелұлына көмектесу керек дейді. Жолдауды күтетіні, ол енді әлеуметтік құқық салада қандай болады, экономикалық салада, өйткені бағалар өсіп бара жатыр ғой. Ол конституциямен тікелей байланысты болмаса да, бірақ олигополия, олигархтармен, мына процестердің бәрі содан келіп бара жатыр ғой. Әлі олигархтар жауапкершілікке қатырылмай жатыр. Өзінің рулаған нәрселерін қайталанып бере алмай жатыр. Соның кейін саяси реформаларды тезірек өткіземіз деген соның бәрінде президенттің жолдауында күтіп отыр.